Таста. Ақыры. Ақыры $200, 200 евроны байып аласың. Бір түйе 200 евроны беріп аласың. Қайна, шақ, Есім екі қолды көтер, көзді жұм. Жоғарғы мәреге Ағаның немересі, Өзбекстан, Қазақстанға белгілі Есім палуан, Есім шабандоз тастады ағайын. Қазыналы қария, Сырлы Келес ауданының құрметті азаматы, Сапаралы қажы ақсақалдың Адмирал есімді атымен жеңістің баптауындағы тұлпар Есім шабандоз, Есім палуан өзінің стилінде тұрады. Есім қолды көтер, көз жұмып қой. Ей, бөлексің, бөлексің, бөлек есім. Ақсақалдың бірі Қазыналы қария Сапаралы қажы көкеміздің адмирал атты сәйгүлігіменен жиені атақты міні Асан көкеміздің баласы Есім палуан тастады. Сандар құтты болсын, Құдай қаласа. Бір өгіз жеңіс, бір өгіз 8 серке 2 қой аласыздар. Сандар құтты болсын, Құдай қаласа. Міне Есім, бәрекелді. Міне шалдықтың алды ғой бұл енді Есекең. Алты алашқа белгілі Асан ақсақалдың баласы Есім палуан, Қазыналы қария Елібай Сапаралы қажы ақсақалдың Қыран қасқа есімді атыменен жоғарғы мәреге Есім палуан тастады ағай, тағасының атымен. Баруын Қазыналы қария Айтулы атбегі Қатаған Асан ақсақалдың. Немене аттың аты? Аттың аты Дельфин, черный дельфин. Төменгі мәреге Қазыналы қария Айтулы атбегі Қатаған Асан ақсақалдың Черный дельфин есімді атыменен алты алашқа белгілі Жақып қажы көкеміздің баласы Шаншықылы Ғалымжан палуан төменгі мәреге тастады ағайын. Жоғарғы мәреге Қазыналы қария Елібай Сапаралы қажы ақсақалдың Қыран қасқа есімді атыменен жиені Асан ақсақалдың баласы Құлшығаш Есім палуан тастады ағайын. Бәрекелді, ерекше есім, бөлек есімсіңдер. Автомашина құтты болсын ағайын. Бәрекелді. Жаныс, Жаныс, Айтулы атбегі Мейірхан ағамыздың Қарадауыл есімді атыменен автомашина Нексияға Асан атаның баласы Өзбекстан, Қазақстанға белгілі Есім шабандоз тастады ағайын. Міне екіншісі, бәрекелді, ерекше есім, бөлек есім, Қарадауыл Нексия. Екінші салымы Қарадауыл. Салым құтты болсын, салым құтты болсын. Баруын төменгі мәреге автомашина 099-ға Күзембай атаның немересі Алтынбай ағамыздың баласы Айтулы атбегі Нұрболат мырзаның Ақбақа есімді атыменен Маяқымдық Серікбай көкеміздің баласы Бота баласы алты алашқа белгілі Ғалымжан шабандоз тастады ағайын. Төменгі мәреге Абайдан келген Қазыналы қария Еген ақсақалдың атыменен аттың аты Аққоян Асан атаның немересі Есім палуанның баласы алашқа белгілі Қаһар шабандоз төменгі мәреге тастады. Жоғарғы мәреге Қазыналы қария кереметті тұлпарлардың егесі Асан ақсақалдың Черный дельфин есімді атыменен Мұрат бауырымыздың баптауындағы 15 метр жер бар, 15 метр жер бар. Жақындап қалдың. Бер айдай бер, бер айдай бер, бер айдай бер. Енді қол ажырат, қол ажырат, қол ажырат, қол ажырат, қол ажырат. Таста. Есім Қаһар. Жас палуандар ғой, жас палуандар салды. Баруында келуіне. Тұр, тұр, тұр. Болды. Төменгі мәреге Егенберді көкеміздің балдары Марат Мұрат мырзалардың Ақжал есімді атыменен баруын Икрамбай атаның немересі Мейрамбек палуанның баласы жас палуан жас пері Мадияр шабандоз төменгі мәреге бір өгіз бір қой жеті серке салым қосаса, жоғарғы бүгінгі көкпарымыздың ақырғы салымын өгіз өлтірсін бас жүлдесіне Қазыналы қария Сырлы Келес ауданының құрметті азаматы кереметті тұлпарлардың егесі Сапаралы Қажы Ақсақалдың Палуан Қасқа есімді атыменен.